Қазақстан посткеңестік елдер арасында ұзақ мерзімді стратегия жолын таңдаған жалғыз ел. Ресейдің белді саясаткері Юрий Салазобов осылай деп мәлімдеді. Ой пікірін ортаға салған отандық және шетелдік ғалымдар елордада Қазақстан 2050 стратегиясы аясында атқарылған шараларды талқылауға жиналған болатын. Назарбаев университеті аузы дуалы саясаткерлердің ортасын айналды. Өйткені күн тәртібінде маңызды мәселе. Қазақстан 2050 шеңберінде атқарылған іс-шараның алғашқы қорытындысын шығару керек. Конгреске халықаралық сарапшылық ұйымдардың өкілдері де келген. Солардың бірі Юрий Салазобов шараның Еуразиялық экономикалық одақ құру туралы құжатқа қол қойылар күні қарсаңында өтуінің өзіндік мәні бар дейді. Политический аналитик всегда думает. Саясаткерлер Қазақстанды дамыту мен жаңғыртудың өзінің жолын өз бетінше таңдап зерделеді. Ал бүгінгі күні осынау бағытты әлем елдері Қазақстандық даму жол деп атап кетті. Осының барлығы билік тарапынан белгілі бір деңгейде жоғары бағаланды. Сөзімді қорытындылай келе Қазақстандық саясаткерлер қауымдастығы бүгінгі таңда толығымен қалыптасқанын айтқым келеді. Осы шара қатысушыларына мемлекет басшысының арнайы жолдаған алғы сөзін президент әкімшілігі жетекшісінің орынбасары Бағлан Майлыбаев жеткізді. Онда жеңіске жету үшін бір жұдырық болып бірігу қажеттігі көрсетілген. Ал жиналғандар Қазақстан 2050 ортақ болашақтың фарсайт жобасы екендігін атап өтті. Бүгін осы ауқымды жиында көптеген күрделі мәселелер талқыланды. Бұл тұрғыдағы мақсат болып жатқан үдерістерге сараптама жасап, ол жайында билікке және қоғамға тиісті мағлұмат беру. Біздің ғалымдардың пікірлері мен ұсыныстарына сүйене отырып, билік пен қоғам ел болып өзіміздің жолымызды осылайша түзетіп, ретке келтіріп отыруымыз қажет. Сондықтан бүгінгі диалог өте орынды әрі маңызды. Біз әлемдік экономикамен тығыз байланысты экономикамыз. Біз енді ол бір жеке жерде тұрып жатқан жоқпыз. Ал енді сондықтан бұл сыртта болып жатқан уақиғалардың барлығы, процестердің барлығы бізге әсер етеді. Өкіметке әлде болса да менің ойымша қатаңдық, талапты күшейту, қатаңдау болғаны, мынау орындалу дисциплина дейміз, тәртіп, әрбір қабылданған шешім орындалу керек, уақытысында орындалу керек. Шараға жиналғандар еліміздің саяси бағытына оң баға берді. Өйткені Қазақстан 2050 стратегиясында экономикалық саяси даму тренді ескерілген. Осы сөзге дәлел ретінде 3 жылдан соң елде өткізілетін экспо көрмесін атап өтуге тұрарлық. Өйткені аталған шара бүгінге дейін экономикасы аяғынан нық тұрған 15 елде ғана өткені белгілі. Жамбыл Зинолла, Есбол Мұратұлы, Мейрамбек Ақмаханов, Астана.